Қайырлы күн достар. Бүгін таңғы асқа өте дәмді әрі пайдалы, ең бастысы ащы дәмі жоқ тарыдан ботқа пісіретін боламыз. Шамамен 3 адамдық порцияға 100 грамдай тарыны аламыз. Ағын суға 3-4 қайтара жуып алуымыз керек. Енді тарының ащы дәмін кетіру үшін келесі этапты орындаймыз. Ыдысқа тарыны салып, тарыны жауып тұратындай етіп су құямыз. Су қайнаған уақыттан бастап шамамен 3-4 минуттай қайнатып алуымыз керек. Сол кезде тарының бойындағы бүкіл ащы дәмі осы суға шығады. Жақсылап осылай араластырамыз. Содан соң 3-4 минут уақыттан кейін суды толығымен төгіп тастаймыз. Енді жаңа су құямыз. Ыстық су құйсаңыздар да болады. Су қайнаған уақыттан бастап 8-10 минут орта отта пісіреміз. Су толығымен сарқылуы қажет. Мен шамамен 8 минуттай пісірдім. Су сарқылған соң ыстық сүт құямыз. Мен шамамен 250 мг сүт құйдым. Енді татымына қарай тұз және қант саламыз. Сүт қайнаған уақыттан бастап 5 минут пісіреміз. Осылай арасында араластырып тұруды ұмытпаңыздар. 5 минут орта отта қайнатамыз. Содан соң газдың астын өшіріп, қақпағын жауып 5 минут қоя тұрамыз. Ботқа кішкене демалу керек. Мінекей достар, ботқамыз дайын болды. Өте дәмді болады, ең бастысы ащы дәмі болмайды. Кішкене сары май салып жесеңіздер, өте керемет болады. Достар, видеоны соңына дейін қараған болсаңыздар, лайк басып, менің каналыма тіркеліп, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ас болсын, сау болыңыздар.